Тасқал ауданы өңіріміздегі әлеуметтік-экономикалық даму көрсеткіші жоғары аймақтардың бірі. Ауданда әсіресе ауыл шаруашылығы мен кәсіпкерлік салаларын өркендету жақсы жолға қойылған. Көрші мемлекетпен шекаралас жатқандықтан инвестиция тарту және мемлекеттік бағдарламаларды жүйелі түрде жүзеге асыру бойынша да ілгерілеушілік байқалады. Бұл туралы бүгін өңірлік коммуникациялар қызметінің ақпарат алаңында өткізілген баспасөз мәслихатында жан жақты айтылды. Толығырақ әріптесім Лұқпан Елеу баяндайды. Тасқала ауданында мал және егін шаруашылықтары қарқынды даму жолында. Өткен жылы ауданында 21 мың гектар алқапқа егіс егілген. Нәтижесінде 23150 тонны өнім қамбаға құйылды. Төрттілікті асылдандыру бағытында жоспарлы жұмыстар жүргізіліп келеді. Ауыл шаруашылығын одан әрі өркендету үшін суландыру мәселесі басым бағыттардың бірі болып қала бермек. Тасқала ауданына қарасты Мереке, Қазақстан және Шешін ауылдық округтері аумағында 1975 жылы салынған Жайықбай суландыру арнасы өтеді. Мал өсіруге мол мүмкіндік беретін осы суарнасы бойында 19 тоған қазылып, 5 көпір салынған. Келер жылы суарнасын күрделі жөндеу жұмыстары күтіп тұр. Дайын жобаларының қатарында 2 су бөгеті бар. Жаңа мен айтып кеттім. Тасқала ауылындағы су қорғау бөгеті қайта құру. Жоба құны 200 миллион теңге. Бұл жоба көктемгі су тасқыны кезінде елді мекенді судан сақтап қалуға оң әсерін тигізеді. Және жаз бойы ауыл малы осы бөгеттен сормақ. Сонымен бірге Ақтау ауылындағы су қорғау бөгетін қайта құру, бұнда жергілікті тұрғындар Ақбұлақ атап кеткен бастаудың басын абаттандырып, бөгетін қалпына келтіруге 63 миллион теңге қаражат қажет екенін айтып отыр. Екеуінде де тұрғындар тарапынан үлкен қолдау тауып отырған нысандар. Осы жылы ауданға 347,8 миллион теңгенің инвестициясы тартылып, оның 27,5% ауыл шаруашылығы саласына бөлініп беріліпті. Бірнеше инвестор өз қаражаттарын түрлі жобаларды жүзеге асыру үшін қарастырып отырған көрінеді. Нақтырақ айтқанда, ауданда инвестициялық 5 жобаны құрылысы жүріп жатыр. Олар сағатына 2000 шыны су шығаруға қауқарлы су құю цехі, 5120 бас ірі қараға арналған тасқала ет бордақылау алаңы, кейпенік тасқала сервис орталығы және Тасқала аудандық бизнес орталығы инвестициялық жобасы мен Кенжалиев құс фермасын салу қолға алынды. 894 шағын субъектісі жұмыс жасайды. Аталған салада 1974 адам жұмысымен қамтылған. Бұл аудан бойынша экономикалық белсенді тұрғындардың 18% құрайды. 2019 жылы Тасқала ауданының өнеркәсіп өнімдерінің көлемі 332 миллион теңге құрады. Яғни 2018 жылдың деңгейінен 64% артқан. Ауданда кезекті тұрған тұрғындарды баспанамен қамту мәселесі біркелкі шешімін тауып келеді. Тұрғын үй кезегінде аудан бойынша 282 отбасы тұрса, өткен жылы нұрлы жер бағдарламасы аясында 7 үй салынып, мұқтаж адамдар баспаналы болған. Биылғы жылы да бұл жұмыстар жалғасын табуда. 2018 жылы жалпы ауданы 574 шаршы метр құрайтын 7 тұрғын үй салынып, кезек бойынша мұқтаж адамдарға берілді. Аудан орталығында көп қабатты 36 пәтерлі 2 үй салынып жатыр. Құрылыс жұмыстары қазан айында аяқталады. Яғни биыл 72 отбасы кезек бойынша пәтер алуға толық мүмкіншіліктері бар. Жалпы облысымыз бойынша көкейтесті мәселелердің бірі бұл сапалы жол болып қала береді. Осы орайда Тасқала ауылы, ауылышылық Абайданғылы, Жақсылықов, Женгіс, Чүрілен, Құрманғалиев және Маметова көшелерін жолдарын күрделі жөндеу жұмыстары жүргізіліпті. Цифрлы Қазақстан және рухани жаңғыру бағдарламалары шеңберінде де қолға алынған іс-шаралар жетерлік. Лұқпан Елеу, Рүстем Ишанов, Айдос Қисымов, Ақжайық телеарнасы.